Жедел ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. О тоба! Мақпал Жүнісова түнгі клубта өзіне пародия жасаған әйелдің образына таң болды. Қазақ эстрада әншісі Мақпал Жүнісова түнгі клубте өзіне пародия жасаған әйелдің видеосын желі парақшасында бөлісті, деп хабарлайды Қаз Нұр. Әнші видеоны Инстаграм желісіндегі парақшасында жариялап, бұл жайт Республика күніне болғанын нақтылады. «Кеше түнде Республика күні құтты болсын деп Алматының бір түнгі клубында мен болып құттықтапты. О тоба, бастағы шашты айтсаңызшы», – деп жазды әнші видео сипаттамасында. Видеоны көрген желі қолданушылары Мақпал Жүнісоваға пародия жасаған әйелді де, әншінің өзін де мақтауларын жаудырды. «Жастар тыңдап жатыр, билеп керемет образ от. Бөрік үкі керек емес дейсіз ғой, жаныңыздағы Жеңіс Ысқақова ма? Болмаса да ұқсап бақ дегені осы. Бірақ тәуір айтып тұр. Шаш кімдікі болса, оныкі болсын, ән сіздікі. Оған билеп жатқан қазақтың жастары болғаны қуантады. Жастар сізді және Әсет Бейсенов ағамыздың әнін білгені қуантады. Осы әнді қаншама адам айтуға тырысады, бірақ тура сіздей орындайтын ешкім жоқ», – деді желідегілер. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.